Елімізде алғаш рет аудандар мен облыстың маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлау өтіп жатыр. Пилоттық түрде саяси науқан республика бойынша 45 аудан мен қалада ұйымдастырылды. Ақмола облысында сайлау Ақкөл, Астрахан, Есіл, Жақсы, Шортанды аудандарында жүріп жатыр. Біздің арнаның тілшілері аудандарда. Ал қазір Шортанды ауданынан Самал Ысқақова байланысқа шықпақ. Самал, сайлау қалай өтіп жатыр? Учаскелердегі жағдай қалай? Біз қазір Шортанды ауданындағы ойын-сауық орталығында тұрмыз. Мұнда нөмір 692 сайлау учаскесі орналасқан. Таңғы 7-ден бастап жергілікті халық келіп, өз таңдауларын жасап жатыр. Жалпы бұл учаскеде 1672 адам дауыс беруі тиіс. Қазір менің жанымда аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Марат Атабаев тұр. Марат Атабаев, саяси науқанға дайындық қалай жүргізілді және қазіргі тұрғындардың белсенділігі қандай? Саяси науқандыққа Шортанды ауданы бойынша өте жауапкершілікпен қатыстық, өте жақсы. Халықтың көңіл күйі сайлауға деген қызығушылық өте жақсы, зор деп айтуға болады. Барлық жаңағы біздің 692 сайлау учаскесінде 1676 адам дауыс береді. Міне сағат таңғы 7-ден бастап халық келіп дауыс беріп жатыр. Жалпы сайлаушылардың келуі жаман емес, жақсы, көңіл күйлері жақсы. Аудан бойынша 19586 адам сайлауға қатысады. Тұрғындар сайлауға белсенді қатысуда. Ерғана Сәбитов сайлауды асыға күттім дейді. Алдын ала кандидаттармен танысыпты. Ол елді мекендегі мәселелер көп кешікпей шешіледі деген үмітте. Бүгін мінекей ерекше күн. Оның ерекшелігі неде десеңіздер, бүгін мінекей осындай сайлауда халық өзінің әкімін сайлап жатыр. Ол дейтін өте ерекше деп ойлаймын. Неге? Себебі бүгінгі таңда осы пилоттық проектпен жаңылыспасам Қазақстан бойынша 42 аудан және де 3 қала әкімі сайланып жатыр. Біздің Ақмола облысы бойынша біздің де Шортанды ауданы бұған қатысып жатыр. Яғни біздің Шортанды ауданының халқына өз әкімін өздері сайлау мүмкіндігі беріліп тұр. Ол деген бір үлкен саяси бағыт және де естуші мемлекет деген саясатқа бір тағы да бір қадам деп ойлаймын. Яғни мен де мысалға өзімнің Қазақстан Республикасының азаматы ретінде, осы ауданның тұрғыны ретінде өзімнің азаматтық борышымды өтеп, өзімнің өмірін жақсы өткеніне және де ауданымыздың хал-ахуалы жақсаруына өзімнің үлесімді тигізіп, президент айтпақшы, жаңа Қазақстанды жаңаша өзіміз құруға тағы да бір қадам жасап жатырмыз. Енді сәттілік, қандай кандидат жеңсе де, тек қана сәттілік. Ең бастысы ол біздің ауылдың, яғни осы ауданымыздың қалаулысы, ал халықтың қалаулысы, халық өз сайлағаннан кейін бұл жерде үлкен жұмыстар атқарылады деген ойдамын. Бұл елді мекендегі жалғыз сайлау учаскесі емес, тағы біреуі нөмір бірінші мектепте орналасқан. Жалпы ауданда 32 сайлау учаскесі бар, соның бірі Новокубанка ауылында. Мұндағы нөмір 719 сайлау учаскеде 1200-ге жуық адам дауыс беруі тиіс. Тұрғындардың 70% әр саяси додаға белсенді қатысады. Бүгінгі науқан соның бір дәлелі. Үкімет көлемінде үлкен науқанды жұмыс істеп жатыр, оны түсініп біліп жатырмыз халық. Енді мынау жаңа Қазақстанның енді жаңа бастамасы дегенді дұғып жатырмыз. Сондықтан бұл енді атын білмей сайлау жүре беретұғын. Енді өте жақсы, бетін көріп, түзін көріп деген секілді халық енді таңдауын жасап жатыр екен. Бұған өте қуаныштымыз. Енді сайланған мына әкімге енді және сенім артамыз, сенім жүктейміз. Әдиша Ертіқазының Новокубанка ауылында тұрып жатқанына біраз болыпты. Айтуынша елді мекен жылдан жылға көркейіп келеді. Соңғы 4 жыл ішінде жол жөнделіп, көшелер жарықтанған. Халықтың таңдауы деген қолдаймын. Әрине, халық өзі таңдаған өте дұрыс. Артынан әттегенде болмайды. Халық өзі таңдап тұр. Сондықтан кім шықса да халық үшін, халық мына кеудедегі ниеті жүрегі халық деп сақса, әрине одан нұр үстіне нұр болар еді. Кім жеңіп табысты болса да табыс күтемін. Түстен кейін жылжымалы орын ұстаған жандар учаскеге келіп, дауыс бере алмайтын 87 жанға барады. Айта кетейік, дауыс санауға 12 сағат уақыт беріледі. Нәтижесі 3 күнде жарияланады. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Сайлау барысы туралы ақпаратты келесі шығарымдарда береміз. Сөз кезегі өздеріңізде. Студия.